Сәлем, достар! Бүгін сіздермен мен, Әйгерім. Бүгін сіздерге Pinduoduo сайтымызға тіркелгеннен кейін адресімізді енгізіп болдық. Енді ары қарай поиск жасап, өзімізге керек заттарды заказ беруіміз қажет, иә. Бүгін поиск жасап көрсетемін сіздерге. Өзімізге керек заттарды қалай табамыз? Мысалы үшін, бетін ашқаннан кейін осылайынан неше түрлі рекламалардың өзі шыға береді. Соларға кіру арқылы да көре берсеңіздер болады басып. Осылайынан осы неше түрлері шығып кетеді ары қарай. Енді жоғарғыда бізде неше түрлі категориялар бөлініп тұр. Мына жақта женский одеждалар тұр. Женский одежданың неше түрлісі тұр, иә. Жемпірі тұр, гамажы тұр, курткасы тұр, мысалы үшін. Тоже ұнағандарыңызға басып, ішіне көре берсеңіздер болады. Мына жақта уже шапка, майда шүйде қолғаптар тұр екен. Мына жақта аяқ киімдері, етіктер, кроссовкалар, мінекей, неше түрлісі тұр. Осылайынан кете береді, шыға береді, астына қарай өте берсеңіздер. Мына жақта посудалар, үйге керекті заттарымыз тұр екен, майда шүйде заттар. Мына жағында уже осылайынан то же самое, үйге керекті заттарымыз тұр, носкилер, тамақтары тұр екен қытайлардың. Енді бізге не керек? Мысалы үшін, өзімізге керек заттарымызды біз іздеп заказ беруіміз қажет, иә. Бізге Google переводчик қажет. Өзімізге керек заттарды осы жерге жазып аламыз. Куртка, мысалы үшін, қазір қыс кезінде осыны үстінен басып тұрып вставить етіп аламыз, копировать етеміз да, вставить етеміз. Осы жерге поискімізға апарып, үстінен басып тұрып вставить етеміз. Мінекей, бізде куртка десек, курткалардың неше түрлісін осылайынан шығарып береді. Жұқасы, қалыңы, қалың деп жазсаңыздар, қалың шығарады, мужской деп жазсаңыздар, мужской шығарады осылайынан. Ал бізде мына жерде поисктің қасында фотоның суреті тұр ғой, соған бізде ең оңай поиск. Бұл бізде суретке түсірсек, бізге дем арада тауып бере қояды, тура соған ұқсастардың бәрін шығарып береді. Мына жерде мен фотоны ашып, алдында тұрған мультиварканы түсіре салдым. Мінекей, мультиварканың бізге неше түрлісін түсіріп береді, шығарып береді осылайынан. Ең оңай жол бұл бізде поиск жасау. Так, осылайынан өздеріңізге керек заттарыңызды іздей бересіздер. Келесі жолы мен сіздерге қалай заказ береміз, соны көрсететін боламын. Мына жақта менде каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қалдырып кетіңіздер. Өздеріңізге керекті сабақты астына жазып кетсеңіздер, сол бойынша түсіріп беретін боламын. Сіздермен болған мен, Әйгерім. Сау болыңыздар.